Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазір бізде математика сабағы. Бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы 3 саны мен цифры. Бұл сабақта сен 3 саны нені білдіретінін түсінетін боласың. 3 санын қалай алуға болатынын білесің. 3 цифрын жазып үйренесің. Алдымен көрші сыныптап ойынын ойнайық. Мына жерде 2 саны. 2 санының көршісі алдында қай сан, соңында қай сан кәне? Кім айтады? Алдында қай сан болады екен? 1, дұрыс. Ал 2-ден кейін қай сан келеді? 3, тамаша. 3 саны сандық сәуледе 2 санынан кейін тұрады екен. Балалар, қазір біз жұмбақ шешіп, оның жауабын дәптерге жазамыз. Гүлдерге кеп күнара, қонушы еді бір ара. Бүгін 2 туысын, ертіп кепті бұл ара. Барлық қаншара? Қала шықты? 3 ара. Яғни бір ара 2 туысына келіпті. Сонда барлығы неше ара болды екен? 3 ара. Қалай жазамыз? 1 қосу 2 тең 3. Тамаша. Енді сандарды салыстырайық. Мына оң жақта, сол жақ қой. Аха, сол жақта. Сол жақта. Ал енді сандарды салыстырайық. Сол жақта 1 аққудың суреті, оң жақта 3 аққудың суреті. Қай жақта аққулар саны артық? Оң жақта ма, әлде сол жақта ма? Әрине, 3 аққу артық. 3 аққу бар сурет артық. Яғни 1 кем 3-тен. Ал енді 3 цифрын дәптерге жазу үшін алдымен назар аударайық. Дәптердің оң жақ бұрышына 3-ті жоғарыдан төмен қарай жазамыз. 1, 2. Дәптердегі үлгіге қарап жаза бастайық әген. Балалар, мына жерде біз жануарларды көріп тұрмыз, бір қоян, тиін және күшік. Осы 3 жануардың екеуі, тиін мен ит, кетіп қалып екен. Яғни 3-тің нешеуі кетіп қалды? 2-еуі кетіп қалды. Сода нешеуі қалды? 1-еуі, яғни 1 қоян қалды екен. 3-тен 2-ні азайтсақ, неше болады екен? 1 болады екен. Енді 3 санның құрамын анықтайық. 3 дегеніміз 2 және 1, немесе керісінше алсақ 1 және 2. 2 және 1, 1 және 2. 2-ге 1-ді қосса 3 болады, ал 1-ге 2-ні қосса, ол да 3 болады екен. Бүгінгі сабаққа қалай қатысқанымызды мынау бағдаршам арқылы белгілейік. Қызыл түс түсінбедім, сары түс түсіндім дегенмен кейбір сұрақтарым бар деген сөз, ал жасыл бәрін түсіндім, басқаларға қол ұшын бере аламын деген. Ендеше бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.